6x қосу 8x азайтамыз 7x тең болады 714. 8 х-тан азайтқанда 7 х азайтсақ, бізде 1 х болады. Сонда 1 х-ті қосамыз 6 х-қа, ол 7 х. 7 х тең 714. 714-ті 7-ге бөлген кезде бізде болады 102. Сонда x тең 102. Бірінші теңдеу шешілді. Екінші теңдеу: 23x азайтамыз 19x қосамыз 5x тең болады 1827. 23x-тан азайтамыз 19x-ті деп барлық есеп шығарып тастайын, иә. Андрей, өзің шығар, құрбан. Никаких гулянок! Сабақ оқы бар дейді, ешқандай қыдырмайсың дейді. Он сегодня не выйдет. Ол бүгін шықпайды. Черт, ә, бүгін бізді шығармай қалды. Меня. Если увижу, что ты занимаешься чем-то другим, ну, Егер де басқа бірдеңе істеп жатқанды көрсем, мен сені, короче, көтімізді в общем, не оқып жатырмыз? Ну не, математика ма? Жоқ, прямоугольный а, иә, мынау, достар, геометрия ма? Ал не мынау? О, қараңдар. Қой, қайдағы сабақ оқу, кеттік. Ал шығайық. Мен айтпақшы, маған управлениесін дұрыстау керек, достар. 5 секунд управление қойдым шамалы бір. Қашып бара жатыр мынау. Опа, бері кел, бері кел, мына жаққа. Мына балдарды ұстап беру керек. Опа, балдарды ұстап беру керек, достар, бізге. Опа, бара жатыр. Опа, кел, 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 ей, бері келші жаққа. Опа, бәсе, ей, е, достар, короче, мыналар қашып кетті ғой, прикиньте. Анау қызға бара жатыр, қараңдар, ем. Бұйырмай жатыр. Порошок сразу алсайық. Так, мына жақта, білмеймін, бір нәрсе жатыр ше, не жатқанын бір құдай біледі бірақ. Так, маған бір подписчик айтқан: «Асхат, звондай берсең ше, звондай берсең, өтіп кетуге болады», — деп ше. Мен ол способты түсінбедім. Кімге звондай беру? Мамасына звондай беру керек дейді. Сондықтан да бұл способты сосын көретін боламыз әлі. Так. Если я буду передвигаться сидя, Егер тыныш өтсек, бізді ата анамыз естімейді дейді. Біз қазір онда тыныш өтіп кет Қашу ма? Кім ана жақта айқайлап жатқан? Біреу айқайлап жатыр вообще. Ағасы ма, әлде папасы ма? Біреу бір ойнап жатыр. Мамасы көріп қояйын деп қалды. А, деді. Аха, е, е, мынау. Давай, вперед из Давай. песни, да чтобы пол блестел! Пол жу онда сен, пол жу дейтін ау маған. Е, е, өткіш, өткіш. Ана жақта не тұр? Так, давай онда пол жусақ, пол жуайық. Қасқа қаяқта пол жуатын зат берсейші енді. А, мен пол жуып жүр екенмін ғой онсыз да. Ну давай, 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 давай. Басымыздан өтті, достар, қазір де сіздердің бастарыңыздан өтіп жатқан шығар. Короче, біздер далаға шыққымыз келетін, сабақ оқығымыз келмейтін баяғыда, бірақ ол қате екен, достар. Сабақтарыңызды оқыңыздар. Короче, бұл ойын телефонға арналған. Бұл ойын бір артықшылығы, ана бір маньяк бар еді ғой, бізді торға қамап қоятын, егер светті өшірмей кетсең, есік жаппай кетсең, біліп қалатын да, сол сияқты ойын, достар. Мынау мына жерде папасы мен мамасы болады. Твою мать, а! А, короче, мына жерде папасы бірдеңе қарап жатыр, достар, айқайлап жатыр. Ал бізге енді осы үйден қашуымыз керек қой, достар. Давайте лайктарыңды аямай басыңыздар және де каналға тіркелеміз. Төменде «Подписаться» деген қызыл кнопка бар, достар. Давайте смело. Мынаны қалай жабады?